Бүгін Асыларына телеарнасының кезекті фильмінің алғашқы көрсетілімі болды. Шабдалы деген атпен жарыққа шыққан кинотуынды Еуразия халықаралық кинофестивалі аясында Астана қаласының кинотеатрларында көрсетілуде. Телеөнімнің қоюшы режиссері Жандос Құсайынов, идея авторы Асыл Арна телеарнасының бас директоры Мұхамеджан Тазабек. Шабдалы фильмінің дүниеге келу тарихы да бөлек. Беделді жырау Алмас Алматовтың қол жазбасынан бастау алған екен. Бұл әңгіме өзімнің туған анам Төлеу Төремұрат қызының өзіме айтқан әңгімесі болатын. Халықтың ішінде, елдің ішінде түрлі тағдыр, түрлі оқиғалар болып жатады. Соның ішінде бір маржандай кәдімгі көзіме көрініп, кеуліме түйгенім осы Шабдалы туралы әңгіме болатын. Соны осыдан 2 жыл бұрын, 2016 жылы жазып, Facebook арқылы, әдебиет порталы арқылы түрлі жарияланды, ол халықтың кеуілінен шықты. Нәтижесінде асылларына ұйымы осыны көркем фильмге түсіріп, бүгін мінекей халыққа ұсынды. Кино желісі бойынша басты кейіпкердің қызы Астананың беделді оқу орнын бітіріп, Жетісайдың жігітіне тұрмысқа шығады. Алайда бұл жаңалыққа бойжеткеннің анасы қарсы болады. Шиеленіске толы картина көрерменді адалдық пен еңбекқорлыққа баулайды. Алланың бір несімен қызы жаңағы Шымкенттің жақсы баласына тұрмысқа қашып кетеді. Соның артынан қуып барған кезде жеткенше сол неше түрлі бір орысша айтқанда препятствие дейді ғой, соларға түсіп қалады да. Енді ол тағы да айтайын деген, ата аналарға қызға өзіне таңдау беру керек сияқты. Өйткені бұл жерде көбінесе мамалары, папалары балаларының тағдырын өздері шешеді де, сосын көбінесе көп семьялар бақытсыз болып қалады. Анасының қызын ойнадым. Ол қызда екі жаңағы мінезін көрсету керек болды. Бірінші тәкаппар қызды, өте сондай енді өзінің сөзі өтетін қызды ойнау керек болды. Сонда оқуға берілген, сонда көбінесе. Екіншісі енді ол уже келіннің ролін ретінде сыпайы түрде. Енді бұл фильмде негізінде қалай айтсам болады, бірінші тәкаппарлық мінезден жай бәсеңдеу, жеңілдеу мінезге ауысу енді процесі өтті деп айтуға болады. Шабдалы көркем фильмі 2000-ші жылдарды қамтығандықтан көрініс мәселесі де қиынға түскен. Қазақстанның бірнеше қаласында түсірілген картина көрерменнің көңілінен шықты деуге толық негіз бар. Ыстығына күйіп, суығына тоңып, ерекше ықыласқа бөленген киносүйер қауым жоба аяқталған соң орнынан тұрып түсірілім тобын қошеметке бөледі. Әрбір ананың осы қандай ана болсын, сіздің данаңыз бар, менің данам бар. Әр қайсымыздың анамыздың балаға деген махаббатын, балаға деген сезімін, бала үшін қаншама жынданып кете жаздап, просто қандай қалде болды, қандай неге барса да, ананың жаңағы керемет, сондай бір ана махаббатының символы деп ойлаймын мен. Асыл Арна телеарнасы 2011 жылдан бері кино саласына бет бұрған. Аз ғана уақыт ішінде көрерменнің ыстығы ықыласына бөленіп үлгерген. Фильмнің атқарушы продюсері Қадыржан Құлманның айтуы бойынша Шабдалы картинасы Асыл Арна телеарнасынан бөлек өзге де отандық арналардан көрсетілетін болады. Еуразия халықаралық кинофестивалі аясында 7 шілде күні аталған туындының кезекті көрсетілімін өткізу жоспарланған. Санат Ілияс, Жарқынбек Тоқпи, Астанадан.